20 сағат 30 минут эфирде Татарстан хабарлары программасының түп шығарылышы студияда Фәнис Камал қайырлы кеш. Бүгін болашақ темалар хақында қысқаша. Яңа цех өз ішін башлай, авансат қолданылышқа тапшырыла. Детальдерге ол нықтылық бере, аларны коррозиядан сақтай. Қазан вертолет заводындағы мұқым шырашулар хақында толырақ Нияз Рахман. Лайышының юынтық суларында затлы мәрсин балығы да езерлік. Такую воду мы имеем уже на выходе. Канализации проблемасы неше хәл ете алғаннар. Руслан Студенов шул хақта. Турбалардан су аға, ишекләр қырылған, ә қойдадыр, терезе юқ. Терезе жоқ. Шырап. Рүстәм Миниханов қошуы бойынша Салават көпірендә тикшеру башланды. Анда нинди кемшеліклер бар? Айза Шаймарданов. Агитация шыры тәмамлану алдында. И, собственно, все. Түбәктәге штаблар эшчәнлеге хақында Гүзәл Әлимова. Программаны бүгін де Олимпиада қырларынан олынған көңілі яңалықтан баштайбыз. Түбән Камы қызы Марта Зайнулина Пхенчханда қышқы паралимпия ойындарында бүгін екінші медалін яулады. Хазір күміші де бронзысы да бар. Өзінің жиң ұшатлығы білен Марта журналистлар білен де ортақлашқан. На стадион, ветер прям в лицо и становится еще тяжелее. Сегодня очень концентрировалась на стрельбу, подолгу очень лежала на рубеже, выцелила буквально каждый выстрел. Бүгін аны Рүстәм Миниханов құтлады. Татарстан халқы хәм шәхсән үз исімімнен сізіне Пхенчхандағы қышқы паралимпия ойындарында күміш хәм бронза медальдар яулауыңыз білен құтлайым. Сіздің рух күшігіз, жеңуге ұмтылышығыз, спортта ғая зор ұсталығыз тирән ихтирамға лайық. Сіздің әзірлікке көп күш құйған тренерларығыз Фәридә Сафиуллинаға хәм Ирина Поляковаға рәхмәтлерімді жеткірем дейлі құтлау хатында. Қазан вертолет заводы қазір яңа мүмкіндіктерге ие. Бүгін беріде 2 миллиард сумға түшкен яңа цех ішіле башлады. Бүгіннен металларына галманлаштыра башлау тармақта қызмет жетіштірушенлеген 15% қорттырашақ. Автоматлаштырылған система қолышын кеметі бүгін яңа цехны Рүстәм Миниханов қорады. Рәдис Сабитов участок мастера болып ішлі яңа гальфан цеха зур мүмкінліклер майданыды егіл. Мұнда қазір 6 автомат линия небары 2-сі гіне құл қызметіне бәлі. Яңа цех сифатны яқшыртады қызметкер. Детальдерге ол нықтылық бере, аларны коррозиядан сақтай. Мұнда яңа ваннылар, еуші старту жайланмалар экологик яқтан да жетіштіру ұсынғы тәдәплерге тұру келі. Үш барышы енді толысынша күйленген. Мақсус қапланы ұзған детәлдер енді екенші цех. Қалега бұйса, бұйау цехы мұнаш ұшынды мақсус боксларға оларыны кертелер. Хәмінде түрлі түстерге бұйылар мұнсында есе сұры түске кертелер. Шулай оқ береді әрі детәлдер ғылаты өл қатты вертолет үшін мұхим болған уақылары да бар. Мұна көргенің іште қазіргі уақытта оларыны әзірлеу процесі бара. Шушы оқ цехта енді мақсус мишлер да орнаштырылғанлар. Мұна шулардың бірсі. Мұна ұзыншәлігі шуында ол 100 градусқа қадар жылыта қам. Мұндағы детәлдер не бары 2 сағат ішінде тулысынша кебеп шыға. Цех 2 миллиард сумға түшкен инвестицияларға федерал бюджет ярдамы білен түзілі. Яңа цехтің мүмкіндіктері білен бүгін Рүстәм Миниханов қам вертолеты Россия холдинг жетекшісі Андрей Багинский танышты қам яңа жетіштіруге старт берді. Поздравляем с сегодняшним знаковым событием истории вашего предприятия. Запуск нового корпуса гальванического производства. Металдан тұрайынды көпшілігі айбір. Яңа ансатларының нақлығы металдан тұрады күліп қалаушы Инсаф Халиуллин. Егіт заводта енді 4 ел үшілі. Яңа цехтан келген нық металға зұр өміт бағылый. Вертолетнің кәсістісіна юғынты ясы. Біздің үшіләуі жеңілерек бұл арақатырек. Вертолет кәсістінің ерек бұл қашаны заказларда көбек. Екінші күнгі үште көбейе біздің үш. Вертолетларды нешік өсаулары білен Рүстәм Миниханов та қызықсынды нықлығын қатты секіріп текшіріп қорады. Завод ұзған елі транспорт өзені компаниясына барлығы 6 медицина қызмет үшін ансат үшкіші тапшыра. Бұйыл азағына қадар тоған 12 үшінді вертолет жиыларға тиеш. Әлігі машиналарының мүмкіндіктері зор. Зиян көрешіге хавада оқ, ердем көрсету үшін шартлар да бар. Әлгі вертолет бірнеше бұрышыны өте ала медицина һәм транспорт пассажир жөнелішінде. Любой цех мы можем прийти, это мировой уровень. Вот агрегатное производство, мехообработка, малярная и, конечно, гальваника. Мы сегодня видели вместе с вами фотографии, какое производство было и что стало. Ведь по большому счету мы там находились и как
какого, как будто мы находимся в каком-то офисе. Хизматкерлер Рустам Миннехановтан Салават Купры комплекс на Юлсырады Индиеблен Келешлерхам завод келешага турында Казахстанда вертолетсаушылар ишсиз калмайчакты президент. Инде буйыл 45 ишке жуярга тиешлер. Шуларның 12 медицина тармагына һәм Ми-38-ты оборона министрлыгына тапшырылачак. Нияз Рахман, Ильшат Мухаммедов, Яңа-Алсар каналы. Игерлікні артыру шығымларына кеміту мүмкінлігін бере, Рустам Миннеханов Қозан моторлар төзу жетіштіру бірлешмесіндегі яңа сәнағат технологияларында қорады. Заказлар артып, заводның өсеште болуы мүхім де президент. Мұна үшін нинде мүмкінліклер барлыққа келді? Завод қызметкерлері президент мен не қоқында қызықсынып сүйлеші? Жауабы Гүлнас Сайфединова материалында. Почти 50 лет работает здесь. Бұл цехта газ генераторлары ясалақ жетіштіруді инновациялар кіртіп, жойланмаларын ішлеу уақыты қысқара, двигателлерінің егерлігі орта. Бұл ширатында яңа базарлар яулау мүмкіндігі бере. Ақсақаллар яшлар білен тәжірибе ортақлаша, өзлері де яңа шашларға үйрене. Бригада үш яш малай. Конвейерда шығыз, конвейерда жүмелірек бар. Әлік шидерек, іске корпуста, онда все-таки қызмет шартлары әргіне орырағы. Коллектив алдында яңа мақсатлар өзлерінің энергия өзәгін бұлдырға жиыналар маңалар этаплап инде бірнеше ел бара. Газопровод с вашей помощью. Біз башта газ өткіргіш өздірдік, оның автоном кәттеліне төзедік, оның ердемді жылылық, пор жылысу барысыда өзіміздікі елық экономия 100 миллион сом шираттағы этап энергия өзәгі. Ол 2019 елға сафқа басарға тиеш. Полностью отказаться от услуг города мы не планируем. Шәһәрнең энергия шелтерләре хезмәтләреннән баш тартырга җыенмыйбыз. Энергия күп кирәк булганда алардан алачакбыз. Үзебездән артканда бирә алабыз. Завод урнашкан авиацияш районында паркларны яңарту, спорт объектларын арттыру предприятие яндагы юл шишелеше мәсьәләсен хәл итү һәм юл асты кишүен цикләндерү. Эшчеләр шул теләк тәкъдимнәренең дә тормышка ашуын көтә. Сейчас торги пройдут и в конце мая мы приступим. Мой ойында ішке кірішірбіз деп ойлаймын. Юл асты кешуі бойынша биылғы авиатүзеліш районында юлларда, балалар бақшаларында нинди ремонт башқарылырға тиеш. Барысы да белгілі. У нас большая программа по городу. Поликлиники добавили. Подростковый клуб. Ишығалары яш өсмірлер клубы сырхауханаларының да ремонт шетлетіп өтмейшек. Хангілін Асифы Динова, Рамзил Гарипов, Яңалығы Сыр каналы. Россияда бірінші мобиль ветеринария пункты Татарстанда ішлей башлады. Ол ауылларға үйрейшек. Бүгін егіншілер сарайы қоршында ветеринария ұйышмаларына яңа автомобильдер топшырдылар. Ветеринарларға машина ашқышларын Татарстан президенті өзі берен. УАЗ машинасында ішленген прицеплі 48 автошасси, 23 лады гранты білен Лады Ларгус, 17 автолавка машиналары бесте һәм ауылларға кетті. Президент ұйышмаларына олға табада іш транспорты білен тәпмейін тәшек бізде. Бүгін бүләкләр бік ұрынлы, шынки ауылларда 1 миллионға яқын кіші еші, республикада озық түлікнің 50%-ты да шәқси хужалықларда жетіштірілі. Яқшы еш сізге, іштәріңіз оңай болсын, оңғышылар, успехов бар. Бұл вақиға бік шатлана біз, шығындай машиналарына берілер үшін, хүкіметке бік зор рахмет. Салават көпірінде текшіру башланды. Ол Татарстан президенті үйкілімесі бойынша ұздырыла. Қойдадыры, терезе үйік тұрбалардан су аға, ішіклер қырылған, топшырылған жұртлардағы фатыр хужалары шундай кемшіліклер тұрында Рустам Миннехановқа язған бұла. Озанатына кенешмеде ол Госстрой надзорға сыйфатны ұрынға шығып текшіріге қошты. Бұл юналіштен енде үші башқарылуын Айза Шаймарданов көріп қайтты. Сантехника проблемаларынан башлап, балконның қорқынышлығына қадар. Гәрші бұ, Валентина Нәжмиева ғойлесі үшін күтілген фатыр болса да, аналар үшін 4 ел ширатта тұрғанар, тек шатлығы болмай. Терезе жоқ, пішірақ, клининг жоқ, от жоқ, розеткалар ішлемелер. Йырттағы кемшіліклеріні көрер үшін фатырларға кірерге керекті түгіл. Мәселі, мұна бұл жылыту системасы, мұндағы тұрбаларының жылытқышылары бүтінлі ябыштырылмаға, мұна шылай жыртылған кележалар береді тұра. Әшібіқлар корпы бүтінлі айық. Әміна мұнда нендер жиқаз бүтінлі бір кітілмеген ғыл мұна шылай. Ауна бета. Мұна мұнда заглушқылар юк, мұнда пустота. Әбу Астафифлар ғойләсі мұнда да ұқшаш мүшәқәтлер. Йырттағы кемшіліклер қоқында фатыр хүжалары Татарстан президентінің инстаграмына язаш. Ұнан Сарысы Миннеханов тұрақтың сифатын дәулет түзіліш инспекциясына текшіре құшты. Бүгін ертен фатырларына президент аппараты вәкілләрі қорады. Күннің икінші яртысында исә дәулет күзәтчілігі инспекторлары келді түптеләп, түзуші ұйышма кемшіліклеріні бітіреге тиеш.
Житель пишет замечание в акте. Фатир хужалары бызга дагуаларын билдирә, без 10-20 көн ичинде рәткә кертергә тиеш, хәзер безнең монда 73 эшле. Бу кемчелекләр Салават күперенең Саженов урамы 7-нче йортында ул 2015 елда тапшырылырга тиеш була, әмма финансалда кыйынлыклар булу сәбәпле 2016 елда төзелеш туктала, шулай да монда төзүче оешманы алыштырмадылар. Great Строй ширкәте үз җилкәсенә алган 7 йортны да ахыргача төзеп бетерде. Фатир алучылар ашыгычлык сыйфатны какшаткан дип фаразлый. Гостройнадзор тикшерүе әле дәвам итәчәк. Без әле тикшереп бетермәдек. Хәзер халыктан алынган барлык мөрәҗәгатьләрне анализлыйбыз. Шуннан соң урынга чыгып бәя биргәч тиешле карар кабул ителәчәк. Димәк, апрельнең беренче яртысында җитешсезлекләр төзәтелергә тиеш. Алынган дәгъвалар буенча фатирларда ремонт дәвам итәчәк. Айза Шаймарданов, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Лоишның юынтық суларында хәзер затлы мәрсим балығы да юзерлік районда бүгін канализация қалдықларын шестартушы яңа құрылма аштылар. Маршы пышырақ сулар бүтінлі шестартылмаған темірден ясалған әлікегі құрылма көгәрі біткен бұла. Лоишылар яқындағы 50 елға канализация проблемасын ұнытащақ яңа құрылманы Руслан Хуснудинов көріп қайтты. Қызыл тасманы қызыл кілемге басып кеселер юынтық суларын шестарту құрылмасында бүгін тантана хүкім сүре затлы мәрсин балығы да канализация суы деп тұрмаған. Шестартылғаннан соң ол анда рәхәтләніп үзе бұсының пақ икенін расылаушы ең зор дәлел. Пышырақ суда мәрсин балығы яши алмай. Такую воду мы имеем уже на выходе. Стаканда да үте көрінмәлі су. Яңа шестарту жайланмалары бүтін пішырақты да исіні де юғы ите. Бұ исә кәм илғасы да шестарашақ деген сөз. Әлекегі құрылман сулықның экологи хәлін яқшырты алмаған. 30 ел бойына аңа бір тапқырда ремонт ясалмаған бола. Темірден ене бүгін сікінде неде халға келген өзіз көрәсіз. Мында енді біздің бүтін материал полимер материалардан ясалған. Полипропилен, стеклопластик, көгеріклерге қаршы бек өзін әйбәт ұта. Жегіл материал. Аларның сұруға 50 елға қалік бара. Очистное сооружение ол экология цен бік керегі бір. Негесеміз, бізден келе, бігінгі поколениден келе, біз ненде экологияны қалдырабыз келечек поколениға. Шыны керек бігін зұр мероприятие. 10 мін кіші ешеген лайышқа яңа құрылма хова көбік керек еді дейлер. Аның аша тәулігіне 450 куб метр пышырақ су ұзашақ әшіз тартылған соның анализін күн сайын мақсус лабораторияда текшірешеклер. Биологическое ши сооружениеларда үшлеуші кішілерінің білімлері жетмеді. Міне біз биылғысы елден әзірек зарплатылар донатбавки ясап, тарифқа аларының зарплатысын кіртіп, районнарда яхшы специалистлар бүләшті башладық. Лабораторийлар аштық, лаборатлар алдық, һәм бу специалистларыны ұқыта башладық. Біздің өзімізді 5 кішіден тұрған дирекция барлыққа келді фондта. Яңа биологик шестарту құрылмаларын енді иртәгі үк Әлки районында, һәм яқын күннәрді Алабуға районында, һәм Мамадышта да ашашақлар. Лайыш районынан Руслан Хусындинов, Марат Зайдуллин, Яңа Ғасыр каналы. Халық өзі халіте парк һәм скверларны яңарту бойынша онлайн тауыш беру башланды. Мына дәулет хезмәтләре порталында башкарырга мөмкин. Үз фикереңне бер тапкыр гына калдырып була, исемлектә үзеңне кызыксындырган яшел зона табылмаса, аны буш графага өстәп булачак. Татарстанлылар фикерен исәпкә алып, төзекләндереләчәк парк һәм скверлар исемлеге май аенда игълан ителергә тиеш. Президент ярдәмчесе Наталья Фишман сүзләренчә, проектның киләчәге бар, чөнки гражданнарның ял итү урыннарына булган игътибары елдан-ел арта. Кама томағындағы гипс рудигында болған шортлауға қорқынышсыздық шараларын өтемеу сәбеп болған Ростехнадзорның Идел бойы идарәсі матбуғат қызметində тикшеру нәтижелерін иғлан етті. Есіңізге түсіребіз, шортлау озған елының 25 декабрінде болды. Екі қызметкер өлді. Олар рудниктан алып шығу үшін машинаға бош тортмаларын өтей, әмме онда аманол деген шортлатқыш қалған. Рудниктан шығуға оқул реакцияға кіре, машинада болған 1963 һәм 1990 жылғы қызметкерлер өле. Соңырақ рудникта тиешілі қорқынышсыз сызлық қағидалары өттелмәгені ашықлана предприятиеге 300 мін сумлық штраф салына, авариядан келген модды зиян 4 миллион сум білен есептені. Сіз Татарстан хабарлары программасын қарайсы салдағы минутларда. Татарстанның баш раввины туған күнін білгілеп өте. Моя жизнь разделяется на две половины пока. Әлігі ел яхудлер бірлігі үшін тағы нелер білен естелікле болашақ. Тейсан Сабирова репортажында. Дакар чемпионлары жеңу сырларын ортаклаша. Для нас необходима была эта победа. КамАЗ-мастер команд белән Илдар Сафиуллин дә очрашты.
Бейл жай, Крымға елға жиынушылар иқтибарына көңілі яңалық, Ярым-Утрауға илтуші көпір майда түзіліп өтешек. Бүгін аны ил президенті Владимир Путин қорады. Мұнда машиналар жай күні өк ері башласа, әйбәт болыр иді дейді ол. Бұл Европадағы ең ұзын көпір болашақ, аны уникал проект негізінде 2016 елда түзі башладылар. Керч һәм Таман Ярым-Утрауларын тұташтырашақ Владимир Путин көпірге илтуші юлларыны да түзіклендірге керек дейді. Получается у вас добро. Уникальное сооружение не только для нашей страны. Я думаю, что в мире аналогов таких не много. Мы мне сейчас рассказывали, как нужно было ложиться в эти 72 часа, чтобы поставить свое место. Сложная работа. Я вас вот с этим этапом уже поздравляю. Башқалада Қобан көлі ярбойының бірінші шираты июнь айында қолданылышқа топшырылашақ. Бұл Салимжанов урамы яғыннан алып, Камал театрына қадіргі үлішін. Эш барышы білен президент Рустам Минниханов енді тонышқан есігізге шүребіз. Қобан көлі бойы қолығыра конкурста жинген Қытай компаниясы проекті негізінде яңыртылы. Табиғат сағында волонтерлар Дәулет Советі рәйісі Фәрит Мұхаммәшин Татарстанның 4 вузы студентлары білән экология проблемалары турында сөйләште. Волонтерлар шәлнеге үшін мақсус майданшықлар кереклігін осызықлады. Шүп үшкіртудегі яңа технологиялерге де тұқталды. Күн күріш қолдықларын сортларға айырып жию, оңайлығына түгілі бик табушлы да дейіл. Республика Татарстан очень промышленно емкая республика. Здесь нефтяная, нефтехимическая, иные отрасли, крупная промышленность, потребители тепла, потребители газа, а значит выхлопы, а значит там все остальное, требует очень внимательного и активного участия не только тех, кто непосредственно занимается Министерством экологии, скажем, Республики Татарстан, но и всех органов, ветвей и уровней власти. Агитация шеру тамамлану алдында кандидатларының түбектегі штабларында қойберушілеріне башқары бітірген нәрінде біріншіл нәтижелерді ясылары кімнер нәрсе білен шұғылдануын хабаршивіз Гузаль Алимову білішті. Ол Россия көлемінде 2017 елінің ең яқшы оқытушысы есімін алған тарихшы білім беруден тұш немец тілінде театр түгерегді алып бара. Женгі волонтеры проектінде қатнашқан Илья Димаков Владимир Путиннің ең еш шанышлы зата. Оңа не бары 30 еш, бүгін ол Қазандағы штабта волонтерлар білен шырашты. Сөз мәғар ефтармағы тересінде бара. Илья Димаков шанышлы зат боларақ түбеклерде сайлаушылар білен шырашқан. Моя профильная аудитория это... Менің білен ұшырашуға келуші аудитория ол негізді оқытушылар, әтиянилер, яғни көпшілік сойлаушылар. Дебатларда мәғариф тормағын тәғдім етерге керек еді, шынки біз елді барған өзгерішлеріне ең бірінші ширатта мәктәб мисалында көрәріз. Учитель года обязательно должны быть доверенными лицами. Мен ақылса ел оқытушысы кібік күшілер хейшіксіз президентнің ұшанышылы зауты болырға тиеш. Бұл зұр дәреже, хәм Илья Димаков әлігі ұшанышына ақылай. Ол бек қызықлы әңгімәдәш ғады, нендедір масайу йоқ оңарда. Борис Титовның Қазандағы штаб қызметкерлері дебатларда қатнаша, һәм қолған агитация материалларын тарата. 50% агитпродукции. Агитация материалларының 50% таратылған, қолған үлішін біз адрес рәуіште сәуде өзеклерінде үлішебіз. Ксения Собчакның түбектегі штабында агитация ішенлігі бойынша бары дебатларғына қолған. Планируем, в принципе, посещать. Олдағы күннерде біз телевидение һәм радиоларда алып барылушы дебатлардағына қатнашуға планлаштырабыз. Президентлікке кандидат Григорий Явлинский, Павел Грудинин, Сергей Бабурин, Владимир Жириновский һәм Максим Сурайкиның тарафдарлары шулай ук агитация шараларын тәмамлау алдында. Гузаль Алимова, Андрей Сантальцев, Марат Сәйдгәрәев, Яңа ғасыр каналы. Тауыш беруге небары 3 күн қала, қазандылар президентті сайларға барашақ ма? Өздерінен сұрадық. Президентті сайларға барабыз обязательно. Бізге біздің тұрмыз шәйбет болға тиеш, шын үшін обязательно сайларға барамын. Президентті сайларға барам, өз тауышымды берем, өзім тілеген кандидатқа. Барам, қызым, барам. Тұрмышлар яқшы болсын, шуны үшін тұрышам. Әліге білмеймін шол. Барам ұйық үшін кезін бала білен ұтырам үзім күні. Бұлай тұрышырмызды барға. Кім үшін қачу, шуның үшін ғылысават дәмінде. Обязательно барам. Президентін сөйлерге барам, бұл үзін бек зор бұрышы біз. Барғаншы күшілеріні бек асуыжда кетем. Қосы бірсі бармайбыз, ғымыр бойы бармадым дей. Мәтамыла бармау дұрыстығы вапше. Қыт барып, кімгеда бүсі қалысын, тауышыңы берге тиіштейін.
Татарстанларның 77% милләт һәм дин ара мөнәсәбәтләрдән канәгать. Бу хакта бүген милли сәясәт программасының үтәлешенә багышланган киңәшмәдә әйтелде. Очрашу мәдәният министрлыгында үтә. Узган ел программа нигезендә 70 чара оештырылган. Бу җыеннар үткәрү, китаплар чыгару, интернет-портал һәм башка милли проектлар. Булар өчен 49 миллион сум акча тотылган. Шуларның 40 миллионы Татарстан финанслары, калган 9 миллионы федераль үзәктән. Мәскәүдә милли проектларга акча аз бирелә. Дума депутаты Илдар Гыйльметдинов әлеге сумманы арттыруны сорап, хөкүмәткә мөрәҗәгать иткәнлеге турында да әйтте. Бүген Татарстанның баш раввины Ицхак Гарелекка 44 яшь тулды. Бу көнне дә ул эш урынында, синагогага аны котларга килүчеләр арасында журналистлар да бар иде. Яһүдә диндәгеләр туган көнне шәхси тормышына анализ ясау, уйлану көне дип кабул итә. Ни өчен Ицхак Гарелек үз тормышын ике өлешкә бүлеп карый һәм иң зур казанышы нинди? Баш раввин белән Лейсан Сабирова аралашты. Раввинның телефоны тынмай бүген дөньяның төрле урыннарыннан кытлыйлар. Казандагы дуслары синагогага килә. Әмма һәр яһуд өчен туган көн ул гомернең бер елына анализ. Ицхак Гарелек 44, шуның 20 елын ул Казанда яши, әтиенисе чит илдә. Моя жизнь разделяется на две половины, пока на две части так. Есть то время, когда я жил не в России, но я жил в такой дом у родителей, которые вышли отсюда. Хәзер һәр бәйрәм сайын әтиәнисе Казанга кайта. Дини йолаларны саклап кына калмый, аларны үстерү өчен шартлар булуын раввин айрым бәйли. Казанда синагога төзекләндерелде. Россиядә торын өйрәнү буенча беренче үзәк ачылды. Үзе дә 9 баласына дин асылларын түкми чәшми җиткерә. Суббота в основном, когда мы пешком там идем, на машине не едем в субботу, а мы с детьми так ходим на улицах. Издалека видно здание синагога, и каждый раз мы смотрим, когда, как только появляется вот здание, чудо. Слава Богу, что мы живем в такое время, что мы можем спокойно прийти в синагогу. Бу казанышларны, дин ара дуслыкны саклауны ул көн үзәк мәсьәлә дип саный. Җәмгыять тормышында да активлык күрсәтергә кирәк. Шуңа да президент сайлауына барачак. В жизни нашей человек может выйти на улице и смотреть, о, мир такой, мир такой, мир такой. Давайте буду закрываться дома и не буду пытаться повлиять на этот мир, который окружает. Это неправильно. Мы пришли сюда, мы должны заботиться не только о себе, а свой вклад как-то тоже вкладывает в этом, как мы хотим видеть этот мир. Поэтому это обязательно надо участвовать в выборах, 100%. 44-не Ицхак Гарелек, үрнәк әти, гаилә башлыгы, яһуд берлегенең дәрәҗәле әһеле һәм җәмгыятьнең актив вәкиле буларак каршы ала. Лейсан Сабирова, Александр Лабанов, Яңа ғасыр каналы. Безнең телеканалда раввинны туган көне белән котлый, аңа әйтелгән барлык теләкләргә кушыла, сәламәтле, гаилә бәхете, изге юлда дини асылларны саклауда лаеклы хезмәтен дәвам итүен телибез. Донлыклы КамАЗ мастер командасы Татарстанның барлык шәһәр һәм районнарын гизеп чыкканнан соң бүген башкалага килеп җитте. Дөнья күләм узыштан җиңү яулап кайткан спортчылар яшьләр янында уку йортларында булды. Студентлар пилотларга сораулар яудыра, чемпионнар белән исә Илдар Сафиуллин аралашты. КамАЗ мастер командасы әлеге уку йортында беренче тапкыр кунакта узыш машинасын шунда ук әйләндереп алалар. Спортка битараф булмаган ректор үзе дә рульга утырып карады. Я бы не выдержал 6-8 часов. Мондый примерлар белән алар үзләренең максатларын яшәргә, үзләренең бер максат куялар һәм аларны яшәргә тырышалар. Айрат Мәрдиев белән Эдуард Николаев Дакардагы хис кичерешләре белән уртаклаша. Бу фотога төшү аралашу гына түгел, ә яшьләр өчен тәрбияви чарада. В этом году команде исполняется 30 лет. Быйыл безнең команда барлыкка килгәнгә 30 ел тулды һәм әлбәттә инде 40-нчы тапкыр узучы Дакарда җиңү безнең өчен төп максат иде һәм КамАЗ мастер коллективы 15 мәртәбә уңышка иреште. Студентларның үзләренең дә чемпионнарга горурланып сөйләрлек казанышлары бар. Лабораториядә яшьләрнең иң яхшы эшләре тәкъдим ителгән. Яшьләр өчен бу иң истәлекле көн. Больше всего интерес. Мине барымнан да бигрек спортчыларның әлеге төр белән кайда шөгыльләнә башлаулары, осталыкларын арттырулары кызыксындыра иде. Они общаются со своими же зрителями. Алар үзләренең тамашачылары белән аралаша. Мондый очрашулардан соң команданың җанатарлары артачак. Җиңү шатлыклары белән уртаклашканнан соң тиздән алдагы стартларга әзерлек башлана. КамАЗ мастер ефәк юл узышларына җыена башлый. Илдар Сафиуллин, Даниил Филатов, Яңа ғасыр каналы. Иң кызыклы спорт яңалыклары белән студиябездә Илдар Сафиуллин. Илдар, хәерле кич. Ишеткәнемчә, тиздән милли көрәш буенча ярышлар башланачак. Әйе, бу атнада безнең Россия беренчелеге үтәчәк. Ул инде безнең Казанда икенче тапкыр оештырыла. Иң яш көрәшчеләр нәкъ менә шунда үзләрен беренче тапкыр батыр буларак күрсәтергә мөмкинлек бар. Аларга уңышлар теләп калабыз. Спорттагы бу һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң дәвам итәрбез. Яңа ғасыр каналында гына калыгыз.
Свое будущее я выбрал в 7 лет, когда начал заниматься футболом. Но будущее своей страны мы формируем, участвуя в выборах. Поэтому для меня это важное мероприятие. Гузель Уразова һәм Илдар Хакимов. 6 март Оренбург. 11 Самара. 12 Тольятти. 15 Кузнец. 16 Пенза. 17 Саратов. 31 март Ульян. 1 апрель Казан. Даниил Сабиров. 16 Мислим. 17 18 Октаныш. 19 Азнахай. 20 Шаллы. 21 Тубен Кама. 22 Минделе. Сейчас или дороже. В марте купите автомобили Nissan с выгодой до 450 тысяч рублей. Автоцентр «Марка Казань». Звоните 4-5-3-1. Только в марте приходи в аквапарк «Ривьера» и получи второй билет в подарок. Иномарка за гроши в автоцентре «Марка». Спеши! В марте бери «Датсун» от 360 тысяч рублей. Автоцентр «Марка Казань». Звони 4-5-3-7. Журнал «Теле7». Откройте свои счастливые страницы. Свежий номер уже в продаже. В «Канавто» каждый новый клиент сервиса получает сертификат на 10 тысяч рублей. До 31 марта приезжай, получай сертификат и оплачивай им сервисное обслуживание своего авто. Подробнее по телефону 230-30-30. Только в марте в автоцентрах «Луидор» скидки на автомобили «ГАЗ» до 325 тысяч рублей. Звоните 8 800 2002 402. Предложение не является публичной офертой. Сенсация! Спешите видеть! 16 марта открытие Казанского цирка. Зажигательный цирковой программой «Фиеста». А ты готов сделать свой выбор? Я уже выбрал. «Шкода». Только в марте у официального дилера «Шкода» транстехсервис «Октавия» за 847 тысяч рублей. «Рапид» за 629 тысяч рублей. На Даурской 18 и на проспекте Победы 194. tts.ru. Шоңғы спорты білен мауғушылар қорлар үріп біткенші Россия көлеміндегі ярышта жеңушілеріні ашықлай. Шоңғыда шуарға яратушылар Россия біріншілігінде күш наша Ялтыздай спорт үзегінде 350 қотнашушы ұсталықларын көрсетешек. Шоңғы спорты білен мауғушылар орасында ярыш бүгін башланып, ял күнінде қадар девам ете. Қотнашушылар классик әм иріклі түрде шолайық эстафеті ярышларында жеңушілеріні ашықлай. 29-30 Күреш білен шығылдәніші ешлер бүкіндерді қозанға жиылашық башқылабызда ил көлеміндегі ярышлар ұза. Бұйыл әлігі спорт шарасының бірінші юбилейі да, ол 5-ші тапқыр ұйыштырла. Қозан ил көлеміндегі бәйгені 2-ші тапқыр қабыл ете. Татарстан район әмшәһәрләрі Рәсі түбәкләрінен 230-дан артық күрәші жиылырға тиеш. 13 ештен алып 18 ешке қадар болған спортшылар көлемдә бил алышашық. Барлық жеңушілер ял көні белгілі бола. Күреш сарайында хакімдарлар үшін семинарлар да ұйыштырла. Сочида фехтование бойынша Европа көлеміндегі ярыш өтті. Татарстан спортшысы Марта Мартьянова онда шәхси ярыш нәтижелері бойынша бронза медаль білен бөлекленді. Республика спортшысы Германия Венгрия қызларынан өстен шықты. Ярым финалда ол Италия вәкіліне ұттыра. Татарстанның тағын бір қызы Элла Мингулина көмеш медаль яулаған еді. Әліге мен ашынды яңалықылар иқтибарығыл үшін рахмет. Есен сау болығыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда һава торышы чыгарылышы. Республикабызда һава шартлары бераз үзгәрә, тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганишесе җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Сезнең үлчәмнәр буенча ясалган арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Данил Мастер сезнең теләкләрегезне шәңгә ашырыр. Март аенда 20% ташлама белән. Данил Мастер, Казан шәһәре, Вастани урамы, 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көне якын чыгышта болытлы һава, бураны белән бераз кар явачак. Республикабызга циклон үтеп керә, моның тәсирендә көн болытлы һәм җилле, төньяк көнчыгышта да көн сүрән. Татарстанның төньягы, әгерҗе Менделе Менделеевскийда төнле аяз, ә менә көндезге сәгатьләрдә болытлы, нибары 4 градуска кадәр салкын. Җомга көнне шактый җылы булачак, температура да күтәрелә. Ә менә пәнҗешәмбе төньяк көнбатыш, Орша, Кукмара, Балтачта болытлы һәм карлы һава торышы көтелә, бураны белән көчле җил. Көньяк көнбатыш, Болгар, Пуаш, Чүпрәлдә кар бураны көтелә, нибары 4 градуска кадәр салкын. Татарстанның үзәк районы Чистай, Нурлат, Аксубайда, Ураны белән яуын төшәннәр көтелә. Температура минус 4 градус. Ел закрын гына үз көннәрен барлый. Көннәр озыная, төннәр кыскара, кояш та жылырак карый кебек. Закламы җиһан яшеллеккә төренеп, кошлар тавышына күмелер.
Башкала вас Казанда кар бураны көтелә. Температура -5 градус. Көньяктан көчле җил. Атмосфера басыметры көмеш баганасының 753 миллиметрын тәшкил итә. Һаваның шавыштырмач адымлылыгы 78%. Көндезге сәгатьләрдә магнит дауылы көтелә. Сәламәтлегегезне саклагыз. Бүгенге һава торышы турында менә шулар. Сезнең белән мин Ләйсән Шәрифуллина идем. Исән-имин булыгыз.